Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап елімізде зейнетақы және еңбек сіңірген жылдар үшін зейнетақы төлемдерінің мөлшері 9%-ға өсті. Ал әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдердің мөлшері 7%-ға көбейген. Оларды еңбек қабілеттілігін жоғалтқандар және асыраушысынан айырылғандар алады. Сонымен бірге айлық есептік көрсеткіш көлемі 3692 теңгеге дейін ұлғайды. Соның себебінен әлеуметтік төлемдер мөлшері де көбейген. Размеры социальных выплат. Әлеуметтік төлемнің ең төменгі мөлшерін алатын бала 1,5 жасқа толғанға дейін оның күтіміне байланысты кірісінен айырылу жағдайына арналған әлеуметтік төлемнің мөлшері бірінші балаға 21266 теңге, екінші балаға 25143 теңге, үшінші балаға 28983 теңге, төртінші және одан да көп балаға 32859 теңгені құрайды. Бірінші, екінші, үшінші бала дүниеге келген кезде төленетін бір реттік төлемнің мөлшері 38 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 140296 теңге болады. Төрт және одан да көп баланы туған аналар 63 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 232596 теңге алады. Ағымдағы жылы енгізілген жаңа төлем ол арнайы әлеуметтік төлем. Және ол зиянды өнеркәсіп орнында еңбек ететін зейнеткерлік жасқа дейінгі еңбеккерлердің қалауы бойынша тағайындалады. Арнайы әлеуметтік төлемді төлеу үшін біріншіден адам 55 жасқа келуі керек. Екіншіден міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары үздіксіз 7 жыл төленіп тұрғаны қажет. Үшіншіден зиянды еңбек жағдайлары бар жұмыстарда еңбек қызметін тоқтатуы немесе зиянды өндірістік факторлардың әсерін болдырмайтын басқа жұмысқа ауысуы міндетті. Осындай арнайы әлеуметтік төлемді алғысы келетіндер жұмыс берушілерге өтінуі керек. Ал төлемнің өзі 4 жерден түседі деп күтілуде. Ал енді бұрын жұмыс істеп кеткендер тұрғылықты жері бойынша халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып өтініш берулері тиіс. Оларға төлем 2 жерден төленбек. Арнайы әлеуметтік төлемнің мөлшері 2 күнкөріс деңгейі мөлшерінде, яғни 86814 теңге. Және оған бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан міндетті кәсіптік зейнетақы және міндетті зейнетақы жарналары есебінен қалыптастырылған зейнетақы төлемі қосылуы тиіс. Соңғысы жинақталған қаржыға байланысты. Бұл төлем адамның зейнеткерлік жасына келгенше төленіп тұрады. Біздің қалада тау-кен жұмыскерлері, машинистер, жарушылар және тағы да басқалары өтіне алады. Бұдан басқа медициналық қызметкерлердің ішінен ультрадыбыстық зерттеу жүргізетіндер, рентген аппаратымен жұмыс істегендер және басқалары осы арнайы әлеуметтік төлем ала алады. Бүгінгі дейін арнайы әлеуметтік төлем алуға 28 адам өтініш берген екен. Енді жауапты мемлекеттік органдар ұсынылған құжаттардағы мәліметтерді тексеріп, бір шешім шығарулары тиіс.